болашақта түркістан мен самарқан арасын байланыстыратын жол салынуы мүмкін сол арқылы ұлы жібек жолының бойындағы мәдени мұраларды қайта жаңғырту көзделіп отыр осы және өзге де жобалар түркістан төрінде өткен халықаралық туристік форумда талқыланды ардақ айбарұлы әңгімелейді түркістанның жаңа келбеті өңірге келетін туристердің қызығушылығын арттыра түсуде жыл басынан бері мұнда 200 мыңнан астам мейман келіп кеткен саяхатшылар ағыны әлде толастар емес бүгін түркістанда халықаралық туристік форум өтіп жатыр оған әлемнің түкпір түкпіріне саяхат мен айналысатын операторлар мен бірнеше елдің мәдениет министрліктері және консулдықтары қатысуда жиын барысында туризм саласын дамыту мәселелері қызу талқыланды у здесь будет возможность всех участников барлық қатысушылар бір бірмен жақынырақ танысуға мүмкіндігі алып отыр ол өз кезегінде тур операторлардың жұмысын жандандырып туризм саласын дамытуға оң ықпал етеді форумның басты тақырыбы ұлы жібек жолын қайта жандандыру соған сәйкес қазақстан мен өзбекстан республикасы бірнеше әрі жобаны бірлесіп жүзеге асырмақшы ал бірыңғай виза енгізу мәселесі туристердің көршілес жатқан екі аумағын еш кедергісіз аралауына мүмкіндік береді было бы очень болашақта сәулет және мәдениет ескерткіштерін екі ел бірлесе отырып зерттесе өте жақсы болар еді ол үшін қаржы бөлуге дайынбыз өз ісін жақсы білетін қалғаралық деңгейде мойындалған сарапшылармен жергілікті мамандарды да осы ортақ іске жұмылдыруымыз қажет туристерді көптеп тарту үшін әрине айрықша құрылыс нысандары салынуы тиіс бұл жұмыстардың инвестор көмегінсіз атқарылмайтына түсінікті Бұл еліміз бойынша туризм саласында жалпы сомасы 434 миллиард теңгенің 127 жобасы жүзеге асады түркістанға облыс орталығы мәртебесі беріліп сапалы туристік инфрақұрылым қалыптасқалы бері мұнда келетін саяхатшылар саны 161%-ке өсті соңғы екі жылда бұл өңірдің туризм саласын дамытуға 123 миллиард теңге инвестиция бағытталды түркістан облысында 1500-ден астам тарихи мәдени ескерткіш бар екенінде де естеріңізге сала кетейік қазір олардың барлығы туристерді қабылдап жатыр Ардағай айбарұлы раул ғабитов ерболат әбішев қортынды жаңалықтар түркістаннан